Алматыда Наурызбай ауданының көп балалы аналары енді спорт залда тегін шынығатын болды. Бүгін жергілікті әкімдік пен демеушілер бірігіп, 10 көп балалы анаға жаттығу залына жарты жылдық сертификат табыстады. Бұдан былай, бала шағалы аналар аумағы 1000 шаршы метр болатын заманауи құрылғылар орнатылған залда жаттығады. Сондай-ақ оларға арнайы жаттықтырушы да бөлініпті. Ең маңыздысы, сертификатта қатып қалған уақыт жоқ. Көп балалы аналар бала бағудан қол босаған кезде кез келген уақытта келіп спортпен айналыса алады. Ал спорт кешенінің директоры бұл үшін 1 миллион теңгеден астам қаражат жұмсағанын айтады. На сегодняшнем мероприятии біз әлеуметтік бағдарламаларды қашанда қолдаймыз. Егер қолдан келсе, неге көмектеспеске? Біздің клубта көп балалы аналарға денсаулықтарын нығайту үшін барлық жағдай жасалған. Жаттығу залы және басқа да топпен жаттығу болатын бөлек бөлмелер бар. Уақытты да шектемедік, яғни кез келген кезде келіп жаттыға береді. Ал көп балалы аналар фитнеске берілген сертификат үйде шаң басып қалмайды дейді. Міндетті түрде спорт залға барып, кейін нәтижелерімен де бөліспек. Айта кетейік, Наурызбай ауданында 2200-ден аса көп балалы ана бар. Биыл бақытты отбасы қоғамдық қорынан 165 көп балалы ана құны 6 миллион теңгеге жуықтайтын азық түрік пен киім-кешекке сертификат алған. Сондай-ақ бақытты отбасы бағдарламасы аясында 12 көп балалы анаға тұрғын үй алу үшін 1 миллион теңгеден қаражат бөлінген. Көп балалы анамын. Енді рахмет әкімшілікке, бізге фитнеске не берді, сертификат берді. Қуаныштымын. Негізі барған емеспін, енді бірінші рет мен келуім. Денсаулығымызды түзейміз, Құдай қаласа. Үкімет тарапынан бір бөлмелі пәтер алып жатырмын бақытты отбасымен, оған да шүкір. АСП-ға да іліндік.